Татлы тушлер мевсімі. Хан бі ілан. Қырымда бір ілан бар екен. Бек қорқыншылы балабан бір ілан олған. Халқылар ілан бек яман қорқа екенлер. Дерсін олар ілан-ның юрегіні, оның нелер түшінгеніні білі екенлер. Иланға хабер келген. Ханның бір қызы бар екен. Ханда қызымны өзімден, байлығымдан, падишалығымдан дазия дей севем, деп мақтанып жүре екен, дейлер. Илан ханның яланжы юрегіні тешкеріп, бақмаға қарар берген. Мына күнлерден бір күн, Илан ханның сарайына хан юқлағанда барып кірген. Ханның құлағына яман-яман сызғырып, оны юқысындан оятқан. Хан пек қорқан. Илан сорай. «Хан дегенлері сен сын мүшу?» деп сорған. «Эбет, менім!» деп жива берген хан. Илан текрар олара қандан. «Айтқаларына көре, сен қызыны озынден зияде севекенсін. Доғыры ма?» деп сорған. «Доғыры» деген хан. Лекен Илан ханның ялан айтқанына дойған, ве оның айнеджелігіне қаршы оларақ бір кереден кестіріп. Шай алса, қызыны маңа қадынлыққа берекексін. Егер бермесен, тутарды бұтын падишалығыны еқар чықарым. Сарайының ташы үстіне таш қалдырмай. Озыны ісе тілінде япарым. Ер юзінде тіленіп жүрерсін. Лекин хабирин олсун, саңа кімсе бір тілім отмек бермес. Чүнкі отмекні чалышып қазанмақ керек. Амма сен, іч бірші япмаға білмейсін. Бұны ешітіп, ханда зәйеде қорққан. Лекин не япажақсын? Яланжы юрек доғрысыны айтмаға алышмаған. Хан бірда, мен қызымны өзімден зияде севем, деп текрар еткен. Яхшы, деген Илан. Шай олса, ақшам олғанда, сен өз падишалығыны көллер ішінде көрежексін. Бұны ешіткен хан қорқусындан тап ағлаған. Ал, қызымны бегіл, жанымны да ал, тек падишалығымына, байлығымна тиме, ялварам, деген. Жүреннің не олғанының білмеген Иланның юрегінде бірден бірге жүрену дойғысы доған. Илан юрегінден да бетер екен юрегін хан. Менім қызым олып да, оны менден тұтып алмақ үшін сен, хан, деймір бір сүнгу алып, оны атышке қыздырсан, мен бұтын вожумынен оңа сарылыр. Бір ерімде дегіл, бин ерімде бұтын барлығымда ағыры дуяр. Бұтын мал мүлкіден айрылыр. Лекін қызымны саңа бермес едім. Яланжы екен сенің юрегін хан. Юрегінде ақиқатқа бір ер йоқ. Маңа қоре, ендіден сон инсанлар Илан ақында дегілді, хан ақында айтсынлар. Иланын дегілді, ханның юрегіне бақсынлар. Үстіне бақмаға жиренем хан. Илан бұны айтқанда, ер юзу бойу илышып, ханның зерлі юрегінден кечіп, қобасына қачқан. Татлы тушлер мевсімі.